Так, мыналардың номері қандай екен? Мен ұмытып қалғансың ғой, бәле. Мыналардың полицияның номері қандай еді? Ұмытып қалдым. Е, жедел, тезірек құтқару керек. Так, е, так, так, білмеймін, тере салайыншы. Так, так, гудок барып тұр. Неге алмай жатыр мыналар? Так, алло, алло. Алло, бұл полиция бөлімі, сізге не болды? Так, короче, мен мына жақта досым дегенде, короче, ауыл тұрғыны жетеді ғой. Короче, номер 13-ауыл. Короче, мына жақта деген, так, қалай айтсам болады? Короче, номер 13-ауыл. Қазір WhatsApp номеріңізге айтып жіберіңіз, адрес жіберемін. Так, тоқтаңыз, не болып жатыр? Кішкене жайлап айтсаңыз. Так, короче, мына жақта біз деген ауылға новыйдан тұрғын келген ғой. И, короче, Стив, кәдімгі жедел емес, Стив, короче, сол. Тоқтаңыз, Стив дедіңіз бе? Оның атын сұрадыңыз ба? Атын сол білмеймін мен. Короче, мен балыққа кетіп бара жатқанмын, и мен үйімде жаңағы жедел, короче, заттармен, жаңағы компьютер, анау мынау деп үйіме кіріп отқан. Короче, үйім біздің, мен шығайын жатқан үйден, короче, ана Стив келіп тұр. Тоқтаңыз, ол Стив андай не емес па, кішкене бойы қысқалау, сосын бір томпақша келген емес па? Иә, сондай примерно. Тоқтаңыз, ол деген кәдімгідей қаншама жыл бойы қашып жүрген Стив қой. Біз оны қаншама жыл бойы ұстай алмай жүрік. Ол деген бір рет түрмеден қашып кеткен, сол Стив болды ғой. Тезірек, е, барыңдар, бол, бол, тез, анау қазір мынаны не істеп қоюы мүмкін, бірдеңе істеп қоюы мүмкін. Болыңдар, ана жительді құтқарыңдар. Е, тоқтаңыз, тоқтаңыз, мен айтып болған жоқпын ғой әлі. Короче, мен деген соған бір церковь бергем, короче, үй беріп. Так, короче, церковь бергем, и сол церковьке барсам, короче, жоқ сол. Бірақ ана жақта қан, короче, киркалар тұр. Яғни менде барлық видеозапись бар, егер маған сенбесеңіздер. Яғни мен өтірік айта беріп айтып жатсам, менде барлық запись бар. Сіздерге келесін көрсетемін, бірақ тезірек келіңіздерші. А, жақсы, жақсы, онда тезірек барамыз. Иә, күндіз бір 10-15 минутта барып қаламыз. Так, ё-моё. Так, хей, барлықтарыңыз сәлеметсіздер, сіздермен бірге мен, Айдар. Так, кеш бастағаныма кешірім сұраймын. Короче, достар, мен деген жақта, блин, достар, мен таба алмай жатырмын. Короче, ауылда бірде бір жедел жоқ, достар, мері бәрі кетіп қалған. Таба алмай жатырмын, достар, жедел хотя бы. Шықпайды ғой жедел, жедел. Е, блин, достар, не істесем болады? Ё-моё, қазір енді полицияларды күту керек, достар. Так, не істеймін, достар? Блин, мына церковьте тұр, бірін алып шығайыншы. Так, дым жоқ па екен мына церковьте? Так, ё-моё, мен че-то біртүрлі болып тұрмын, достар. Так, жақсы онда. Так, кішкене полицияларды күте тұрайын енді. Ё-моё. Так, ё-моё, мына камера түсіріп тұр ма? Так, короче, достар, қараңдар. Так, біреу келді ма? Так, опа, келіпті ғой. Так, так, ассалаумағалейкум. Так, ем айтма. Так, уағалейкум. Так, осы ауыл ба жаңағы сіз звондаған? Иә, осы ауыл. Так, өзім таныстырып кетейін, сержант. Так, короче, мынау детектив, мынау біздің көмекшілеріміз, енді танысып тұрмай ақ қояйын. Так, бізді жаңағы оқиға болған орынға апарсаңыз. Короче, так, мына қандар енді көріп тұрғандарыңыздай, короче, ана үйде болған. Так, өздеріңіз тексеріп шығарсыздар, иә. Короче, енді мен шынымды айтсам, енді қазір запись бәрін сіздерге көрсетемін. Мен де ана жақта мен кирканы байқамай ұстап қойдым енді, шыны керек, мен де отпечатым енді нем қалып қалған шығар. Сосын ана жақта, короче, ноутбук тұр. Ноутбук сынып қалды енді. Короче, ноутбук сындырып тастаған ба, бірдеңе сол, енді барлығын тексересіздер ғой. Именно мен, короче, осы барлық үйде, короче, жительдер, тұрғындар алып тастағанда, орын жоқ. Именно мына церковьте, короче, орын бос болып, бос тұрғасын, мен де осы церковьтен, короче, орын берген болатынмын осы тұр деп. И жаңа келген тұрғын ғой еще. Мен сіздер енді айттыңыздар жаңа, тұтқын кәдімгі түрмеден қашып кеткен деп. Солар енді білмедім енді, өздеріңіз енді іздейсіздер ма? Жақсы, рахмет осы жерде. Так, қазір біз, короче, оқиға барлығын тексереміз, записьті бізге көрсетесіз, и біз деген барлығын қазір қарайтын боламыз. Церковьті, бүкіл жерін қазір тексереміз, и сосын бірдеңе болып жатса, сізді шақырамыз, жарай ма? Так, бірден болмасын дегенде, мен деген қазір сіздердің қастарыңызда жүрмеймін ба? Сол мен бір жаққа кетіп қалмаймын ғой енді. Мен жеті сол жедел, короче, барлық мерді сол шақыру керек. Жақсы онда. Так, короче, мен мерге звондайыншы қазір. Так, ема, так, номер қандай еді оның? Так, мә, тоқта, оның номері қандай, ұмытып қалдым ғой. Так, тексеріңіздер. Так, короче, оның номері қандай, ұмытып қалғансың ғой. Так, 878. Так, қазір ондай берейін. Так, аха, все. Так, ема, гудок болып тұр. Так, ол походу, ага, тоқта, ол осы жерде неге кетеді ғой, демалысқа кетеді ғой, жительдер алып осы, мә. Е, осы жительді неғып тастап кете береді, е, інісі деп хотя бы алып кетпей ма? Так, е, гудок барып тұр, неғып алмай жатырсыңдар? Так, е, неғып алмай жатыр қолыма? Так, алло, алло, мэр. А че там, не болды деген сондан? Е, мэр, е, ауылда не болып жатқанын білесің ба вообще? Мына жақта деген, короче, ауылға маньяк келген ғой. Е, короче, ауылға тезірек кел, мына жақта, короче, полициялар келіп қорап отыр, короче, ой. Короче, ауылға тезірек кел. Мына жақта деген бізде деген, е, полициялар, короче, не істеп жатыр, іздеп жатыр. Мына жақта деген бір, короче, ауылға не келген ба, маньяк келген ба, бірдеңе, сол тұтқын, короче, қашып келген. И сол не істеп жатыр? Короче, сен інді, в общем, мен деген балыққа кетіп қалған ғой. Короче, келгесін түсіндіріп, в общем, барлық жительдерді алып келші. Так, короче, достар, мен деген қазір осы камераға түсіріп алатынмын. Короче, біз деген ана жақта. Так, тоқташы, біреу келген ма? Так, е, тоқта, жительдер келген ба? Тоқташы, ё, біреулер ана ұстаған ба, не? Е, тоқта, ё, жительдер келген ба? Е, жительдер, ё, жительдер, че там? Е, тоқта, е, житель, амансың ба? Ё, қалайсың? Е, житель, че там, саған бірдеңе істеп қойған жоқ па сені? Е, басымды жатау бұрғақын тупой, е, қазір айран берген. Е, тоқта, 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 е, тоқта, тоқта, е, сен, е, ұстадыңдар ма, не? Е, ұстаңдар оны, тупой қашып кетпесін, ұстап тұрыңдар аны. Е, сен не, ой, так, сөйлесесіңдер ғой өздерің. Так, е, короче, е, мынаны не тесіліп қалып тұр? Так, короче, мынаны не істеңдер, қамайсыңдар мен, өздері білесіңдер ғой. Мына енді ауылды мына шетелдің басын жарған ба, короче, басын ауыртып жіберген ба, енді кирканы көріп тұрсыңдар енді, бірдеңе болған ғой енді, явно сол енді. Короче, мынаны қашып кетпеуін енді өздерің білесіңдер ғой. Енді мына жақта қаншама заттар болған енді. Енді бұл төлеу керек, ана жительдің кәдімгі ебінде төлеу керек, ана басын кәдімгі жаман ауырып тұр. Так, житель, че там, қалайсың, нормально ма, или өзің не істейсің ба, емдейсің ба? Е, білмеймін, е, басым мынау киркамен мана бұрып, тупой, е, е, басым жаман ауырып тұр да, кәдімгі киркамен өзім басын жарып тастағым келіп тұр. Жіберіңдерші, ой, жительдер, тупой, кәдімгі мана басын жарып тастаймын мен. Е, тоқта, житель, болды, ашуға салынбай. Е, сен, е, сен УБЦ екенін қаяқтан білеймін мен? Вот біз ауылға кіргізбейтін едім ғой. Не, сен жақсы атты қойғың келіп тұр, конкретно оны ауылға кіріп алып, конкретно церв you are you are деп кәдімгі бас істеп тұр ба? Е, мен осы ауылға қайтып келемін, сен ба, осы барлық жительдерді құрып тастаймын. Е, жап аузыңды, жүр, ол машинаға отыр тез, қазір сен бір бас бастаудан айырамыз, қазір сотқа барамыз. Жүр, тұр, жительдер, короче, бір екі житель жүріңдерші, мына оқиға орнында болған. Так, а, ой, ешкім жоқ екен ғой, ё. Так, онда Айдар, так, мына житель, короче, сен екеуің жүресіңдер, короче, біз тексеріп жүргіземіз. Так, тергеу дейсіңдер ма? Е мое, жақсы онда. Так, житель, короче, нормально ма вообще, басын ауырып тұрған жоқ қой былай? Е, енді басым ауырып тұр енді, білмеймін, сол енді бару керек қой. Так, жақсы онда. Так, е мое, так, жительдер, айтыңдаршы. Так, е мое, не болып кетті вообще? Біз, короче, тергеуге барады дейді, достар. Так, жақсы онда, достар, сіздермен бірге болған Айдар. Лайк басып, тіркеліп кетулеріңізді сұраймын, достар. Келесі бөлімдерін көргіңіз келсе, достар, мен ана жақта не болды, тіркеуде не болды, короче, бәрін көргіңіз келсе, лайк басып, тіркеліп кетуіңізді сұраймын. Астында «Подписаться» деген қызыл кнопка бар, соны басып, сұрғылт түске айналып және қасындағы колокольчикті басып қойыңыздар, достар. Және де көргеніңізге рахмет, достар, сау болыңыздар.